Достар, мен нөмір екінші жалпы білім беру мектебінің төртінші Ғ сынып оқушысы Тұрымбек Мирланмын. Мен қазіргі таңда мектеп кітапханасында отырмын. Себебі маған кітап оқыған ұнайды. Келіңдер, сендер де кітап оқыңдар. Мысалы, маған ұнайтын ақындардың бірі Ыбырай Алтынсарин, Мағжан Жұмабаев, Абай Құнанбаев, ең қатты ұнайтыны Мұқағали Мақатаев. Мен сіздерге бір өлеңін оқып бергім келіп отыр. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан да нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тілімнен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші, Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. От сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отал менен. Балалар, осылай кітап оқып, күнде мектеп кітапханасына келіп кітап оқиық. Мен сендерді кітап оқуға шақырамын.